şükür. Osı yerge äwel Alla, keyingi Daniyar ağalar sebep şop. Mana yerge jarışqa kelip atıp özümnin tuğan jerime. Şımkent, это моя территория. Арыстың қыраны. Ассаламу алейкум. Қазір дайындық Дартим командасымен бірге өтудем. Жалпы таудағы оқу жаттығу бәрін Дартиммен бірге өтіп қайттық. Жақсы дайындықта болдық. Ол жақта өте мықты-мықты жауынгерлер бар. Кеше де көрдіңіздер. Спорт болғаннан кейін бірде жеңесің, бірде жеңілесің айтыр. Бірақтан ол жақтан өзіме өте көп тәжірибе алдым. Мықты-мықты спортшылар бар. Өзіме спарринг партнер болатын. Басқа да ағайлардың да айтқандары өте жақсы-жақсы үйретеді ағайлар. Азиз ағай, Эдуард ағай, Баян Жангалов дейтін тренер бар. Бәрі біледі, Шафкат Рахмановтың тренері. Және де Дәулет дейтін, Дәулет Нұрланұлы ағайымыз бар. Ол жақта әр қайсысы әр направлениемен үйретеді. Біреуі стойканы қойса, екіншісі күрес, екіншісі үшіншісі грэплинг, төртіншісі бокс. Әр қайсының өзінің направлениесі бар, сол направлениеде үйретеді. Я Бабур Абдулазизов дейтін Өзбекстанның жақсы жауынгері, өте мінезді, рухты, өзінің елінде атағы бар. Осы жақында ғана ол да жекпе-жек өткізген екен, өзін нокаутпен жеңіп, техникалық нокаутпен жеңіске жеткен. Мен қарсыластарымды бағаламай шықпаймын. Маған жаңадан келген залға бүгін келсе де әр қарсыласымды бағалаймын. Ондай недооценка дейтін жоқ. Әр қайсысынан өзім бір. Әр жекпе-жегінде даже нокаутқа түсіп қалуым да мүмкін, отырып қалуым да мүмкін, қалқынып қалуым да мүмкін деген сияқты сондай нәрселерге дайын болып шығамыз. Оны маған баста бейнеу ММА-ның президенті десем де болады, Женіс Қайрант дейтін кісі бар, менің ең алғашқы жекпе-жекке алып келген ұстазым, сол кісі айтатын. Сен барлық нәрсеге дайын болуың керексің деп, құлауға да, қылқынуға да, қайтадан тұруға да дайын болуың керексің деп, сол себепті бәріне дайынмын, иншалла. Енді Алаш Спрайт дейтін мені, осы мен үшін трамплин бұл өте үлкен, барлық қазіргі жұлдыздардың бәрі осы Алаш Спрайттан бастаған. Алаш Спрайт ол менің лигам десем де болады. Ол мақтанам ол лигада жүргеніме. Бұйырса, алда жоспарлар көп, иншалла. Бірақтан қазіргі Алаш Спрайттағы условия, жағдай бәрі менің көңіліме шығады, бәрі жақсы. Ешқандай бір проблема жоқ Алаш Спрайтта. Жанкүйерлерге айтарым, бұйырса 14 тамыз күні обязательно көріңіздер. Не маргайте. Құдай қаласа шайқас болады. Мен үшін өте ауыр болған, ол анамның көзінше жекпе-жек өткізу ауыр болды Шымкентте. Ең ауыр сатыдан өттім деп ойлаймын. Ал қалғаны бұйырса Әділ Боранбаев бауырымыз айтпақшы, иншалла октагонның ішінде буду кайфовать. Секундант болған жоқ, ол кезде тоже жарысқа шықты ғой менімен бірге. Сол кезде мен енді көріп тұр ғой, қобалжып кішкене. Ол кезде Санжар Әжібаев 25 бой жекпе-жек өткізген, мен 3 бой жекпе-жек өткізген адам. Кішкене сәл мандраж болып, қобалжып, жаңағыдай қыздырынып сөйтіп жүргенін көріп тұр. И сосын маған Макс дейді. Қарасам, Макс просто кайфуй, выйди и кайфуй, не переживай, все нормально будет деп.
Енді мен ағалық ретінде өзінің көп көргендік ретінде жаңдай мені басып атқаны ғой. Одан кейін кайфовать еттік сол октагон ішінде. Бәрі жақсы. Мен бір нәрсе айтайын сізге. Мен осыдан 6 ай бұрын өзім Арыста бір өзім қасында парасат дейтін кісі бар. Сансей деймін. Екеуміз айдалада ешкім жоқ айтыр. Арыс дейтін жекпе-жек клубы ашылды. Енді бірақтан балдар кейде болады, кейде болмайды. Айтыр әркімнің өзінің жұмысы бар дегендей. Сол кезде почти сол кісі екеуміз ғана жасайтынбыз. Қазіргі таңда мынау телевизордан көріп жүрген адамдар Шафкат, Жұман, Асу Алмабай, Фанил дейтіндер. Қазір солармен бірге бір командадамыз. Аллаға шүкір 6 айдың ішінде. Конечно, мен де мұхиттың ар жағында өнер көрсеткім келеді. Ертең не болатынын бір Алла біледі, бұйырса. Данияр ағалар бар, Талғат Тілешов ағамыз бар. Сол кісілер көмектесіп, бірінші келген кезде машинада қонған кезіміз болды. Осы Алматыға тастап, бәрін тастап келдік. Қазір Аллаға шүкір бәрі жақсы. Ертең не болатынын бір Аллаға мәлім. Бұйырса, қазіргі настрой тек қана осы жекпе-жекке. Одан кейін бұйырса Данияр ағалармен, өзімнің командаммен ақылдасып, ұстаздармен, тренерлермен ақылдасып, неге теңіздің арғы бетіне барып өнер көрсетпеске. Ол жерде де мен сияқты адамдар, мен де еңбек етем. Иншалла бұйырса бір жыл, енді мен бір определенный ертем міні деп айтпайын, но бірақтан барынша еңбек етем сол жаққа бару үшін. Әрине мақсат бар. Енді біздіңкі 70 килограммы легкий вес деп айтылады. Менің ойымша енді Дастин Порье қазір. Сосын чемпион Чарльз Оливер бразилец. Енді оны аты қатты шыққан жоқ. Осы кеше ғана чемпион болды. Бірақтан 10 жыл бойы ол сол чемпиондық белбеуге жүрді. Сол екеуін айта аламын. И Макгрегор мен үшін жұлдыз. Ол кісі осы жекпе-жекті маған үшін танытқан адам. Оған дейін мен ондай көрген жоқпын UFC-ді. Баяғыда көретінбіз дискіден, кішкене кастадан, танк, эбот, солар шығатын кезде. Бірақ UFC дейтін ондай нәрсені маған танытқан сол Макгрегор. Ол шынында да мен үшін мықты адам, қанша жеңсе де, жеңілсе де еңбегі өте зор деп ойлаймын. Осы аралас жекпе-жекке MMA-ға қаншама баланы алып келген. Мен қазір чемпионды танымай отырмын, бірақ Макгрегорды танимын. Көп балдарға да сұрасаңыз, жаңағы Оливераны танымайды, а Макгрегорды кішкентай балаға дейін таниды. Тілі шыққан Конор Макгрегор, бәрі соның походкасын жасап. Макгрегор мен үшін үлгі тұтатын адамдардың бірі. Аралас жекпе-жек MMA дейтін Қазақстанда осы соңғы 5 жылдың көлемінде шығар. Сол мен Макгрегор танығаннан бастап өте мықты дамыды. Батыс Қазақстанда, оның үстінде Батыс Қазақстанда мен өзім әскери қызметші болдым. Сол Батыс Қазақстанда сол жақтан бастап мен тани бастадым. Сондай бір жекпе-жек бар екен. Шыңғыс Шақ Қазақ Қайранов сол кезде өнер көрсететін гран-приде әр жекпе-жегіне барып келген сайын мен Бейнеу дейтін Маңғыстауда аудан бар. Сол жерде жұмыс жасадым. Сол кезде картинасын көрем плакаттан. Мына жігіт Шыңғыс Шақ Қазақ жеңімпаз Алаш Прайдтың. Содан көре бастадым. Осындай нәрсе бар екен ғой мына жақта. Залына бардым бірінші күні. Кіргізбейді мен. Бар қайт болмайды кіруге деп. Одан кейін қайтадан бардым ертесіне. Сол кезде Жеңіс Қайран кіргізді. Онда да жекпе-жек өткізіп кіресіз сол залға. Кәдімгі бір 5-6 бала кіріп, жекпе-жекте мен ғана өттім. Қалғандары өткен жоқ. Содан бері мықты дамып кетті. Қазіргі таңда қала, барлық қалада бар ғой. Ұлттық жекпе-жек кәдімгі фестивальдар өтеді 4 жыл сайын. Олимпиада сияқты ұлттық жекпе-жектен. Сол бүкіл жерде зал бар қазір дайындалам деген балаға. Инстаграмда жазып атады, қай жерге барып айналыссақ болады, қалай қылсақ болады.
Энди бәрине жооп бере бермейсин, өйткени бәри кебирлер өтүргө чейин жаза берет. Но бирактан дайындалам деген балага любой жерден табылат. Өзүм де айдылада дайындалдым, эч кандай залсыз. Азыр танда Аллага шүгүр сиздин алдыңызда отурум. Мен үчүн кеше бул жер кино болуп көрүнгөн. Азыр танда Аллага шүгүр. Эмбек Аллахта Алла бәрин көрүп тур. Эмбек. Ия, азыр Instagram алем бөлөк кой азыр. Азыр Актөре дейтин жер го, эми жарнама жасамай койун. Калаулунда. Сол мен кеше бизди маган бир сурак коюп да көрөрмүн. Жана окурмандардын бири Актөрө мен жекпе-жек өткөзөсүз ба деп. Мен айттым, бул 56-да мен 70 килограммда мен оо модып кетем го деп, мужип кетем деп айттым да. Сөйтсем сол видео 100 000 ба, 150 000 ба просмотр жыйнаган го. Өзүмөн өз кетип, адамдар ана бүкүл нелерде жүр энди паракчалардын баарында. Энди ол энди жалпы Санжарга да айттым алдында. Кел, экимиз де күрөсөмүз. Сен стойкуде өнөр көрсөтөйк. Көрсөтөйк кандай болотун баристердин деп да. Мага эч кандай жооп берген жок. Кийинен энди Абдулазиз, Бабур Абдулазизов жанагыдай не кылды го? Желаю тебе удачи, сәттілік деп. Бирактан ол удачысын мен ойлойм, шын жүректен соперникине эч ким удачи айтпайды го. И сол себепті мен де оған жауап бердім. Сенің, именно сенің маған тілеген удачаң керек емес деп та. Өйткені ол шын жүрекпен айтылған удача емес ол маған. Маған басқалардың удачасы керек, бірақ именно сенікі керек емес. Сол себепті видео түсіре бермей дайындал деп. Ол видео қазір шықты. Қазір таңда білмеймін, мен оқырмандарым 80% күтіп отыр. Қаша, не... Қазір адамдар оқымайды ғой. Августтың 7-сі дегенді. Қашан болады, қайда болады? Сол себепті кішкене салмақ түсіріп жүрген кезде жаңағыдай не қыласың? Ашуланып кетесің бірден, қайда өзің қарның аш, сондай бір кезде сұрақ қоя бермеңіздерші деп. Иә, жазылып тұр бәрі. Кейіннен әйтеуір тағы да 14-не ауысқан кезде айттық, 14-не болатын болды деп айтпесе. Көп адамдар уже келіп, келейін деп жаңағыдай сөйтіп ұмтылып атты. Бұйырса, трэш-токинг дейді неді даңып келатыр ғой? Айттым ғой сізге, Макгрегор мен үшін пример, бірақтан енді әр адамның өзін алатын бір нелер болады ғой. Жақсы жағы болады, жаман жағы болады. Мен жақсы жақтарын айтып отым сондай. Адамгершілік жағынан ол қанша байып кетсе де әйелін тастап кеткен жоқ. Өзімен бірге бастаған әйелмен әлі бірге жүр. Әйтпесе оның жағдайы дейтін қазір жетеді. Он әйел алып алса да, оны тастап. Сондай жағынан адам біз білмейтін жақсылықтары да өте көп ол жігіттің. Бұлар қарап отырам өзім. Қарапайымдылығы, жалпы ол енді Онка образ дейді ғой. Әйтпесе Дастин Пуаремен алдыңғы жекпе-жегінде қандай болды? Жаңағыдай кәдімгідей құшақтасып, амандасып, қазір соңғысында енді қайтадан өзінің образың жоқ болып кетті деп барлық адам не қып қалды ғой. Одан кейін ол қайтадан қосты да. Сонда менде адам маған шабуыл жасамаса, менде ешкімге не қылмаймын. Санжар Ажибаев, басқалар, оның алдындағы жекпе-жек маған былай қолын көрсеткеннен кейін менде көрсеттім. Ал оған дейін мен оған бір ешқандай артық әңгімем де жоқ, қолда маған еш нәрсе істеген жоқ. Но бірақтан қайда маған бірінші шабуыл жасаса, басымнан асырып қоймаймын ешкімді. ACA дейтін қазір таңда әлемдік деңгейде екінші орынға көтерілді ғой. UFC-ден кейінгі өте мықты лига. Жалпы ойда бар ол жақта өнер көрсету. Артем Резников бауырымыз Шымкентте болды бірге. Бұл маған, кстати, перчатка обещать еткен Шингарды. Артем, я жду это Шингарды. Жақсы лига, мен ол жерде өнер көрсету ойда бар әрине. Қазақ кеше ғана Женя Евгений Егенбердиев
ағамыз Польшаға дейін барды. Оған дейін барудың өзі өте қиын ол лигада. Әлемдік екінші орында тұрған лигада Польшаға дейін бару дейтін финал ғой ол, олимпиаданың финалы. Өте бұйырса сол кісілердің жолын берсін бізге. Біз енді бастап келе жатқан адамбыз. Құдай қаласа ойда бар ол жерде өнер көрсетуі.